2-ші дүниежүзілік соғыс жаңғырығы ғасырлар қойнауына сіңген сайын тарихта із қалдырған адамдар туралы естеліктерге ықыласымыз ерекше арта түспек. Күллі кеңес одағы фашистік Германиямен күресті. Баршасы тек жеңісті бетке ұстады. Әрбір полктың, батальонның, ұлан ғайыр елдің әр түкпірінен келген өз батыры болды. Қазақстанда ер жүрек ұлдары ғана емес, Қайсар қыздары да өз ерлігімен танытты. Мәншүк Мәметова мен Әлия Молдағұлова өлгеннен кейін кеңес одағының батырлары атанды. Әлия Молдағұлова 1925 жылдың қазан айында Ақтөбе облысындағы Қобда ауданының Бұлақ ауылында дүниеге келген. Әке шешесінен жастай айырылған оны ағасы бауырына басып Алматыға алып келді. 1934 жылы Әубәкір Молдағұлов Мәскеу әскери көлік академиясына оқуға түсіп, Елмені мен Астанаға ірге аударады. 1938 жылы олар Ленинград қаласына көшеді. 1940 жыл оларға ауыр тиеді. Өйткені үйелмелі-сүйелмелі үш баласы, оған қоса әкемнің Сафура есімді қарындасы болған. Әке шешем қыздардың бірін іргеде тиіп тұрған мектеп-интернатқа беру керек деген ұйғарымға келеді. Молдағұловтар отбасы ұзамай Ташкентке қоныс аударды. Бірақ Әлия Ленинградта қалып қойды. Өзі бауыр басып кеткен қаланы тастап, жан амандығын күйттеп, басқа жаққа бас сауғалауға оны ешкімнің сөзі көндіре алмады. Туыстары Әлияны Нева үстіндегі қалада қалдырып бара жатып, қатты торыққан еді. Соғыс оты тұтанған кез, Әлия оқып жүрген мектеп-интернаттың атауы «Балалар үйі» деп өзгертілді. Соғыс басталған кезде балалар үйі Ярослав облысының Вятское селосына эвакуацияланды. Вятск орта мектебінде 7-ші сыныпты бітірген соң Әлия Рыбинск әуе техникумына түсті. Онда үш ай оқып, әрекет етуші әскер қатарына жіберулерін сұрап, әскери комитетке өтініш жазды. Осылай Бұлақ ауылынан шыққан балғын қыз мергендер мектебінің курсантына айналды. Майданға 17 жасар Әлия 43-ші жылдың тамыз айында аттанды. Ол 2-ші Балтық жағалауы флотының 22-ші әскери тобы 54-ші атқыштар бригадасының құрамына жіберілді. Ер азаматтармен қатар ол әскери өмірдің ауыртпалығын қайыспай көтерді. Қазан айының бас шеніне қарай мерген қыз Әлия 32 жау солдаты мен офицерін атып түсірген болатын. Әлияның осы кезеңде туыстарына жазған хаттары мұрағатта сақтаулы. Бүгін таңертеңгі жиында біздің командиріміз мені 3 қадам алға шығарды да, мерген Әлия Молдағұлова 14 фашисті атып түсірді. Осы ерлігі үшін командование атынан алғыс жариялаймын деді. Сөйтті де бүкіл әскерлердің алдында мені өз ұлындай құшақтап бетімнен сүйді. Қырық төртінші жылдың қаңтар айы. Ленинград түбінде кеңес әскерлері шабуылды үдетті. Мерген Молдағұлова әскери қызметте болған батальон Казачиха деревнясынан жауды қуып шығу туралы бұйрық алды. Осы елді мекенді басып алуы мен кеңес командованиесі фашистер қосымша күш жеткізіп тұрған темір жол желісін қиып тастауды көздеген еді. Батальон таң сәрден шабуылға шықты. Артиллериялық соққыдан құты қашқан фашистер қыбыр етпеді. Тек окоптарға бірер қадам қалғанда ғана гитлершілдер пулеметі сақылдап қоя берді. Дәл лақтырған гранатамен Әлия оның үнін өшірді. Сөйтіп жау бекіністерінің алдыңғы шебі алынған еді. Бір күн ішінде батальон екі рет шабуылға тойтарыс берді, ал келесі күні таңертеңгілік қайта шабуылға шықты. Жеңі жұлынған шинелмен қар үстінде жатқан күйі Молдағұлова салқын қандылықпен дәл көздеп жауға оқ боратумен болды. Шабуылдың үшінші күні 44-ші жылғы қаңтардың 14-і. Әлияның қолында автомат. Жау оғы оның мылтығының көздеуішін сындырып жіберген. Мина жарықшағынан қолы жараланған, бірақ қатардан қалмайды. Гитлершілдер шабуылы басым. Траншея тасасынан фашист офицері Әлияның кеудесіне оқ атады. Соңғы күшін жиған ол
оны дәл көздеп жалпасынан түсіреді. Шала жансар Әлияны сарбаздар ұрыс даласынан алып шықты. Бұл 18 жасар жау жүрек қыздың ақтық ұрысы еді. Қаңтардың 15-і күні Әлия көз жұмды. Ол Псков облысының Манакова деревнясында жерленген. Кеңес одағының батыры адағы Әлия Нұрмұхамет қызы Молдағұловаға өлгеннен кейін 44-ші жылғы маусымның 4-інде берілді. Оның есімін көшелер, мектептер, әскери теңіз флотының кемелері алып жүр. Мәскеу, Ақтөбе, Алматы, Новосокольники қалаларында ескерткіштер орнатылған. Әлия есімі халықаралық Артек балалар лагеріндегі естелік бағанында қашап жазылған. Ақтөбеде оның құрметіне облыстық мемориалдық мұражай ашылған. Оның ерлігі көркем және құжатты фильмдерде, өлеңдер мен дастандарда, көптеген әндерде кестеленген. Оның ғұмыры қысқа, бірақ баянды ғұмыр болды. Бірнеше буын өкілдері үшін Әлия Молдағұлова есімі аңызға айналды. Оның адами ерлігі уақыт лебі сөндіре алмас шамшырақтай, адамдардың жүрегінде мәңгілік от болып маздай бермек.